елімізде бақылауға жататын есірткі және психотроптық препараттардың тізімі кеңейтілді оған 8 жаңа позиция қосылды үкіметпен психоактивті заттардың сегіз атауымен бір прекурсорды және олардың қылмыстық мөлшерін айқындайтын айқындай отырып мемлекеттік бақылауға енгізу жөнінде кезекті қаулы қабылданды жалпы қазақстанда азаматтардың өмірі мен денсаулығына қауіп төндіретін жеті жүзге жоқ белгілі есірткі түрі бақыланады екен ал зиянды заттарды тізімге енгізу процедурасы бір айға созылады бұл есірткі психотроптық заттары және прекурсорлар. бұл прекурсорлар еуразиялық экономикалық комиссияның шешімімен еуразиялық экономикалық одаққа бақылауға жататын есірткілер тізбесіне еңгізілген. бұл олардың бақылаудағы заттардың ұлттық тізіміне енуіне негіз болды